Каспирдің өз-өзіне қол жұмсауына итермелеген құқық қорғау органының бұрынғы қызметкері Ермек Тайчикке қатысты сот үкімі шықты. Бұрынғы тәртіп сақшысы 8 жылға сотталып, жәбірленуші тарапқа 3 миллиондай айыппұл төлейтін болды. Естеріңізге сала кетсек, 31 жастағы Асхат Әбілов 2018 жылдың жазында Павлодардағы көпқабатты үйдің 14-ші қабатынан секіріп кеткен. Марқұмның отбасының айтуынша, бұрынғы тәртіп сақшысы Әбіловтен 1 жылға жуық уақыт бойы ақша талап еткен. Бұл оқиға 2017 жылдың 42-гінде Асхат Әбіловтің қапшағайдан бір вагон сарымсақ сатып алу туралы келісім жасаған кезден басталды. Сарымсақ Павлодарға жеткізіліп, тауарлар сатыла бастағаннан кейін Ермек Тайчик Асхаттан сарымсақ сатып алу кезінде делдалдық еткен үшін ақша талай бете бастаған. Бірақ кейіннен сатудан түскен кейбір пайыздарды және айына 500 мың теңге айыппұлды талап етеді. Асхат банктерден несие алып, тіпті әйелінің алтындарын ломбардқа өткізіп, оған 5 миллион теңгеден астам ақша берген. Кейін кәсіпкер өз-өзіне қол жұмсаған. Туғандары экс-полицейді кінәлі санап сотқа берген. Сот айыпталушыны 8 жылға соттап, айыппұл төлеу туралы үкім шығарды. Тайчик Ермек Әкімтайұлын қылмыстық кодекстің 389-шы бабы 4-ші бөлігі бойынша кінәлі деп танылды. Тайчик Ермек Әкімтайұлы Әбілов Мирхат Нәжмеденұлына 940 мың теңге шығынды өтеу үшін 2 миллион теңге материалдық залалдың орнын толтыру үшін айыппұл төлейді. Барлығы 2 миллион 940 мың теңге төленеді. Имеет одного несовершеннолетнего.